Саламат сарма студенттер, ғылыми зерттеу негіздері пәнінен келесі дәрісімізді бастаймыз. Дәрістің тақырыбы ғылыми зерттеу жұмысының құрылымы. Бұған дейін естеріңізде болса, біз ғылыми зерттеу жұмысының түрлерін, бағыттарын анықтадық және ғылыми зерттеу жұмыстарының жіктелуіне тоқталдық. Енді осылардың ғылыми жұмыстардың түрлерін анықтағаннан кейін енді оның негізгі құрылымымен танысуымыз қажет. Яғни қандай құрылымдық элементтерден тұрады, сол төңірегінде қарастырамыз, әрбір элементтердің ерекшеліктеріне тоқталатын боламыз. Жалпы ең бірінші мына ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізген кезде ол алдын ала ғылыми зерттеу нәтижесі қандай болу керек деген сияқты, яғни болжам ұсынады, яғни гипотезаны ұсыну және оны қолдау деп көрсетеміз. Яғни ғылыми жұмыста белгілі бір фактілерді алдын ала түсіндіруге негіз болатын ұсыныс пен болжам болады. Сосын және осы болжамды басқа параметрлермен емес, оларды ең қолайлы таңдаудың бірнеше нұсқалары болуы мүмкін. Яғни осы болжамға жеткізу үшін қандай жол әдіс тәсілдер қолданып, сол соны ескеруіміз қажет. Енді сол болжамды болжанған нәтижеге жету үшін бұл ғылыми жұмыстар жүргізіледі. Неге мен сіздерге түсінікті болу үшін ғылыми мақаланың мысалында осы зерттеу жұмысының құрылымын түсіндіргім келіп тұр. Яғни ғылыми мақалада мысалы автордың жеке қорытындылары мен өзі ғылыми зерттеулерінің эксперименталды және аналитикалық жұмыстарының аралық немесе түптеу нәтижелерінің көрсетілуі болжанады. Яғни қандай қорытындыға жетеміз, эксперименталдық және аналитикалық жұмыстарды жүргізген кезде қандай нәтижелерге түпкілікті нәтижелерге қол жетіп, сол болжанады. Мұндай мақаладан авторлық құзырын ұсыныстары болуы мүмкін және болады да. Бұл дегеніміз ең алдымен ғылыми мақаланың белгілі бір жаңалығы болу керек. Яғни мақалада ұсынылған нәтижелер және бұрын жарияланбаған болу керек. Осы ғылыми жұмыстарды жүргізу барысында мысалы мақаланы өзі алатын болсақ, мынадай кезеңдерден өтеді. Бірінші тақырып анықталады, сосын келесі кезеңде шамамен мақаланың жоспары жасалады. Мазмұнды қалай жеткізесіз, қай мәселеден соң қай мәселе орналасады мақалада, осы тақырып бойынша қорытынды шығару үшін мәселені жетпей тұрған жерлерін толықтыру деген сияқты мәселелер туындайды. Енді сол үшін әрине бұл кезде біз мақала жазудың өзінде де зертханаларға, кітапханалар, архивтерге барып, әдебиеттерге барып, әдебиеттерге жұмыс жасалады, эксперименттер жасалуы мүмкін қосымша және әдебиеттерге сараптама жасалады. Енді сол ғылыми жұмысты жүргізу үшін, белгілі жұмысты жүргізу үшін мәселе туындайды. Қандай мәселе төңірегінде болу керек бұл жұмыс? Міне сондықтан да осы да мәселе ұғымы ғылыми жұмыстың мәселесі деген ұғым бар. Қазірдің өзінде мәселе ғылым мен қоғамның қажеттіліктерін дамыту барысында пайда болады. Яғни қоғамға не қажетті, ғылымға не қажетті, сол қажеттіліктен осы мәселелер туындайды. Және бұрынғы нәтижелерден де туындайтынын ескеруіміз керек. Әсіресе әзірге белгісіз және жаңа заңдарды немесе бұрын алған білімдерді іс жүзінде қолдану түбегейлі жаңа әдісін алу мүмкіндігі сол емес. Яғни ол объективті білім болып саналады. Мәселені қоюдың үш кезеңі бар екен. Нақты, бірінші іздеу, нақты өндірісті және орналастыру мәселелері. Мәселені іздеуде іздеу ол дегеніміз не? Яғни құрылымында ірі ғылыми техникалық мәселелері сондай ақ ғылыми зерттеу нысанасы болуы мүмкін шағын проблемалар. Ал проблема бұл тәжірибе нәтижелері қайшы келетін немесе күтілетін нәтижеден түбегейлі түрде ерекшеленеді, жай кезде кері әсері туындайды дейді. Яғни мәселеден проблема туындайды, проблеманы осы проблема, яғни белгілі бір өзекті проблема, өзекті мәселе. Соның нәтижесі бұрынғы нәтижеден ерекшеленіп тұрады және ол қайшы келмеуі керек. Енді жаңағы мақаланың тікелей құрылымын айтатын болсақ, мақаланың атауы, оның аннотациясы болады, одан кейін кейінгі сөздерден тұрады, кіріспе бөлімі, негізгі бөлімі, қорытынды. Бірақ бұл жерде мақалада көрсетіліп тұрмайды. Кейбір мысалға мынау басылымдарда оны мүмкін кейбір басылымдарда бөлек беруін қажет жаңа не талап етуі мүмкін, кіріспе сөз бөлек тұрсын, негізгі бөлім деп, бөлімі бөлек тұрсын деп көп
жағдайда мақала бізді тұтас кетеді. Бірінен соң бірі. Бірақ ана ойды оқып отсаң, ішіндегі кіріспе бөлімі бір бөлек көрініп тұрады, негізгі бөлімі және қорытындысы көрініп тұрады екен. Енді осы тақырып таңдау мәселесі негізгі зерттеу жұмысының құрылымында маңызды рөл атқарады. Мақала тақырыбын анықтау міндеті өте жауапты. Мақаланы бастау үшін әрине материалдарды қайта қарап, қандай мақал материалды қалай қолдануға болатынын бәрін қарастыру керек деген сияқты. Және мақаланы тақырыбын таңдаған кезде жалпы тақырыптан гөрі әрине жеке бір мәселеге арналған дұрыс. Жалпы тақырыпта мақала жазуда зерттеу жұмысына жазу мүмкін емес. Ол жалпы тақырыптың ішіне жетпеген белгілер ішіндегі мәселе проблемасы бөлініп алынуы қажет. Тақырып белгілі бір ғылым саласы өзекті және қызықты сұранысқа сол ғылым саласындағы өзекті және қызықты сұранысқа ие болу қажет. Тақырып бойынша соңғы ғылыми басылымдармен міндеттерді танысу керек. Ғылыми журналдар, конференция жинақтары, журнал газеттермен жұмыс жасау керек. Және мақаланың мазмұны өзекті соңғы жылдарда басқа зерттеушілердің қорытындыларына соңғы кездегі осы тақырып бойынша зерттеушілердің қорытындыларына негізделуі қажет. Мақаланың тәртібі екі міндетті орындауы тиіс. Мақаланың мазмұнын көрсету, оқырмандардың қызығушылығын тарту. Енді ол әрине ол түсінікті деп ойлаймын. Мына жерде енді мақаланың талаптары тұр. Енді біз негізі құрылымын айтатын болғанда осы құрылымына жаңа айтылған құрылымдарға мән беруіміз қажет. Енді мына жерде диплом осы зерттеу жұмысының құрылымын түсіндіруге сіздерге диплом жұмысының мысалында түсіндіргім келіп отыр. Мысалға диплом жұмысының мазмұны мынандай құрылымдардан тұрады екен. Бірінші кіріспе, одан кейін барлық бөлімді негізгі бөлім, одан кейін қорытынды, пайдаланған әдебиеттер бөлім және қосымшалар. Осындай бөлімдер де тұрады. Енді әрқайсысын оны талдап өтетін болсақ, мысалға кіріспенің өзінің құрылымы балалар бірнеше бөліктен тұрады. Кіріспесінің өзі. Ең бірінші диплом жұмыс тақырыптарының өзектілігіне негізделеді. Жұмыстың мақсаты, міндеті көрсетіледі. Бәрі бұның барлық кіріспеде орналасады. Диплом жұмысының тақырыбын ашу негізгі міндеттерін айтатын тұжырымдалар. Және теориялық осы жұмыстың әдіснамалық негіздері жинақталған түрде жазылады. Және осы тақырып бойынша мысалға айталық бізде мынау тарихтан жазатын болсақ, тақырып бойынша қандай әдебиеттер бар, қандай монографиялар бар, қандай ғылыми еңбектер, негізгі басылымдар бар, ода қалай бұл мәселе көтерілді деген сияқты тарихнамалық талдау жасалады. Бұның өзі үлкен бір бөлігі болып саналады кіріспенің. Тарихшылар үшін енді бұл мамандықтың ерекшелігіне қарай, бірақ осылай жазылады тарихнамасы тарихшылар үшін, ал басқа мамандықтарда жаңа айттым мына басындағы бүкіл бөлімдер болу қажет. Сонымен қатар зерттеу жұмысының объектісі пәні деген бар. Зерттеу жұмысының объектісі көрсетеді, пәні көрсетіледі. Сосын осы мысалы тарих болса, тарихтан жазатын болсаңыз оның хронологиясы, географиялық шеңбері деген сияқты мәселелер міндеттерге кіріспеде орналады. Және сол кіріспенің соңына қарай жалпы зерттеу жұмысының неше бөлімнен тұратыны туралы да қысқаша сипаттама беріліп кетеді. Енді келесі бөлім бұл негізгі бөлім. Негізгі бөлімде не жазылады? Зерделейтін пәннің нормативтік құқықтық базасы, осы пәннің мазмұны мен жіктеу сұрақтары, зерттеу сұрағының нақты міндеттері көрсетіледі. Негізгі бөлім бірнеше бөлім және бөлімшелерден тұрады. Негізгі бөлімде зерттелетін пән бойынша қолданыстағы жағдайлар ашып көрсетеді. Яғни жалпы теориялық қағидалар мен нақты ұйымдардың нақты материалдары позициясына сәйкес сұрақтардың мазмұны дайындалады. Және негізгі бөлімде практикалық бөлімнен екеуі мысалға теориялық мәселе және практикалық бөлімдері осы негізгі бөлімге кіреді. Зерттеу негізгі бөлімнің зерттеу жұмысының бағытын түсіндіретін мәселелер, міндеттерді шешудің әдістері, және олардың салыстырмалы бағалануы, зерттеудің сипатын мен мазмұнын анықтау, тәжірибелік жұмыс жүргізудің қажеттілігін анықтау, зерттеу жұмысының мәселелерін жалпылау, қойылған міндеттердің шешімін табуын бағалау деген сияқты маңызды мәселелер осы негізгі бөлімде жазылады. Сосын зерттеу жұмысының болашақ бағыты бойынша ұсыныстар беріледі. Алынған нәтижелердің дәлелді екенін бағаланады. Қорытынды бөлімде айтатын болсақ, зерттеу нәтижесінде жасалған және ұсынылған теориялық тәжірибелік қорытындылар мен ұсыныстар жинақталады. Дипломдық жұмыстың нәтижелері бойынша қысқаша қорытынды жасалады.
ойлаган милдеттердин толук чечимин табуу бааланат. Бул сыяктуу жетүү жумушунун гомуми деңгээлин муну ошол саладагы эдеур жетишкендин кимдигин анықтап, салыштырмалы бааланат. Азирлемелердин мазмуну, маңыздылыгы, негизилиги менен тийиштүү курал толук сынып беретиндей сажаны айкын болуу керек. Ортунда дия, ортунда сын накты жазылуу кажет. Мінекей осындай сіздер атқаратын осындай ғылыми зерттеу жұмыстарының мен негізгі құрылымдарын беріп отырмын. Осындай зерттеу жұмыстары бірнеше құрылымдық элементтерден тұрады. Және ертең біз осы практика жұмыс кезінде семинар жұмыстарында ғылыми зерттеу жұмыстарымен байланысты тапсырмалар орындайсыз ғой. Сол кезде де тағы қайтып ораласыздар, сұрап түсінбегендеріңіз болса сұраңыздар. Семинардың кезінде де осы мәселені тереңірек қарастыруларыңыз қажет. Енді мынандай сұрақтар беріліп отыр. Ғылыми зерттеу жұмыстары қандай құрылымдарда тұрады? Теориялық бөлім қалай орындалады? Аннотация деген қалай жазылады? Зерттеу жұмыстарының кіріспесінде мысалға диплом жұмысы мысалында қандай мәселелер қамтылады? Зерттеудің болжамы нені қамтиды деген сияқты сұрақтар қойылып отыр. Дәріс соңында әдебиетке өттім. Жақсы, осымен біздің дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар.